төтенше жағдай орын алды, оның бәріңіз де естіген шығарсыз. Жаңа қысқаша көп қандай жұмыстар өткізгені Рамиль Фатхуллович атап шықты. Өз тарапымыздан айтатынымыз, жаңа оқиға болған уақыттан жаңа айткендей қалалық номер 2 мектебіне эвакуация жұмыстары өткізілді, сол жерде жиналды. Оның бас жиналуы ең басты себеп әрине уақытша орын, екіншіден тізімдерін жинауға. Жаңа айтып өткендей, кейбір енді жексенбі күн болғасын, кейбір азаматтар орындарында болған жоқ, сондықтан номер 2 мектепте жиналып, ары қарай СКГУ номер 2 жатақханасына орналастырып, қазіргі уақытта 40 адамдай соның ішінде тұрып жатыр. Соның бәрі ыстық тамақпен қамтылған, және де тәулік бойынша медициналық бақылау өткізілуде. Қандай жұмыстар қазір өткізілуде? Ең бастысы әрине біз мердігер компанияны шақыртып, ішінде толықтай сараптама жасалуда. Бұл жаңағы ары қарай жұмыстар қалай істелінетінін, қалай істеуге болады екен, соны жан-жақтан қарастыру. Қазірдің өзінде 6 мердігер кіріп дайын жұмыстарын өткізуге. Бүгін не болмаса ертең толықтай сараптама жасалып, содан бастап мердігер компаниялар кіріп, оның ішінде бүкіл жұмыстарды бастауға дайынбыз. Ал тұрғындарға бір жолы берілетін қаражат бюджетімізде әрине бар. Сондықтан мына тізім қазір аяқталды, толықтай біз білеміз. Әрине әрбір азамат, ішінде тұрып жатқан азаматқа көмек біз жасаймыз. Бюджет тарапынан да, бюджетсіз де тарапынан көмектесем деген басқа азаматтарда, кәсіпкерлерде бар. Сондықтан біреуі де өз жалғыз сол мәселесімен қалмайды. Как вы знаете, вчера действительно произошла такая пожар, о чем было сейчас уже озвучено. Значит, первое, что мы предприняли, конечно, это эвакуация населения. Местом для первичной эвакуации выбрана была школа номер 2, как наиболее близкий объект. На данном объекте мы провели перепись всех людей, которые туда поступали, для того, чтобы определить всех жильцов этого общежития. Вот эти работы были завершены. После этого мы перевели их во второе общежитие СКГУ, где в настоящее время порядка 40 человек находятся. Значит, они обеспечены круглосуточным питанием, естественно, медицинское обследование, под медицинским контролем они находятся. Какие работы сейчас будут проводиться, мы привлекаем компанию, уже привлекли, которая будет проводить обследование помещения на предмет того, возможно ли восстановить и какие работы необходимо провести. В вечернее время мы собрали все коммунальные службы, о чем было уже сказано. Штаб на месте, мы там же приняли решение о том, чтобы все коммунальные службы проверили свои сети. Соответственно, были предупредительные мероприятия проведены по сливу воды и другие мероприятия к тому, что в последующем можно было оперативнее и быстрее восстановить. В настоящее время мы определили порядка 6 компаний, строительных компаний, которые готовы приступить к работам после завершения всех техобследований. Сейчас компания проводит техобследование, и по итогам этого мы будем понимать, как эти работы и когда надо их проводить. Кроме того, один момент, что все, кто там проживал, конечно же, без внимания не останутся. Есть определенная помощь, которая со стороны государства будет оказана, порядка 100 МРП владельцам этих квартир. Хотел бы отметить, что кроме того, что из бюджета будет помощь оказана, уже есть предприниматели, которые готовы оказать и внебюджетную помощь нашим людям, которые пострадали в результате данного происшествия.